Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы Жусан иісі повесінің тақырыбы мен идеясы. Оқу мақсаты әдеби шығармада көтерілген әлеуметтік қоғамдық мәселені идеясы арқылы түсіну. Оқушылар, келесі мағлұматты есте сақтап алыңыздар. Повесть эпикалық проза жанрының бір түрі, әңгіме мен романның аралығындағы прозалық жанрға жатады. Көтерілген жүгі мен арқау еткен мәселесі жағынан романнан кіші, әңгімеден үлкен. Оқушылар, келесі тапсырманы орындаңыздар. Ортада Сайын Мұратбековте берілген айналасында күннің шуағы сияқты шашылған ұяшықтар бар. Сол ұяшықтарға Сайын туралы ақпараттарды жазыңыздар. Жусан иісі әңгімесінің негізгі түйіні тағдыр талқысына түскен, жастайынан жетімдіктің зарын тартқан жетім бала Аян бейнесі. Екінші дүниежүзілік соғыс жылдарындағы кішкентай бір ауылдағы балалардың бастан кешкен оқиғасы, көрген ауыртпашылықтары, халықтың басына түскен қайғы қасірет суреттеледі. Сол аяғын жер сыпырғандай көлденең сүйретіп, есі қалмай далбақтап жүгіріп келе жатқан Аянды көргендей болам. Сондайда оның алқына шыққан әлсіз, жіңішке дауыспен: «Ей, мен сендерге бір қызық айтайын ба? Мен бүгін таң алдында түсімде ағамды көрдім. Рас айтам, түнде жатарда ағамның пальтосын басыма жастап, көпке дейін иісін иіскеп жатқам. Ағамның иісі сіңіп қапты, бір түрлі жусанның иісі сияқты жақсы иіс. Мен бүйтіп жағасына мұрнымды тығып алдым да ұзақ-ұзақ иіскедім. Сөйтіп жатып ұйықтап едім, түсіме кірді». Қу соғыстың салған жарасы басқамыздан гөрі Аянға қатты батып еді. Тағдыр оған дегенде ештеңесін аямады. Аян қараңғы бұрышта бір уыс боп бүрісіп, екі алақанымен бетін басып, солқылдап жылап отыр екен. Ұзақ жылады. Бір жеті өткен соң Аян балалар үйіне кеткелі жатыр. Көз ұшында бұлдырап арба кетіп барады. Қара жолдың шаңын бұрқылдатып барады. Жазға салым жусанды төбе жақтан қоңыр салқын самал еседі. Ашқылтым иісі аңқиды, жусанның иісі. Сондайда есіме тағы Аян түседі. Шығарманы оқи отырып күрсінбеген, көзіне жас алмаған оқырман кем дегем-ау. Шағын жанрдың шебері атанған жазушы Сайын Мұратбековтың мықтылығы да сол. Оқырманын самарқау қалдырмайтын. Бірге жетелейді, күрсіндіреді, күйіндіреді, қуандырады. Оқушылар, келесі сұрақтарға жауап жазыңыздар. Өткен сабақта оқулықта берілген Жусан иісі повесінің үзіндісін толық оқу тапсырма ретінде берілген болатын. Төмендегі сұрақтар мынандай: Аян ауылға кіммен бірге келді? Не себепті келді? Ауыл балалары Аянды қалай қарсы алды? Қара қағаз деген не? Аянға келген қара қағаздың басқалардан айырмашылығы неде? Аян өзіне келген қара қағазды қалай қабылдады? Аян атқораның ішінде кімнен жасырынып жылады? Шығармада соғыс жылдарындағы балалар өмірі қалай бейнеленген? Балалардың оқуы неге тоқтап қалды? Енді оқу тапсырмасымен таныс болайық. Алдыңғы тапсырмадағы сұрақтарға берген жауаптарыңыздың негізінде Жусан иісі шығармасында көтерілген үш әлеуметтік қоғамдық мәселені анықтап көріңіздер. Шығарманың тақырыбы мен идеясын анықтаңыздар.